Бәріңізге сәлем, достар! Сіздермен Қаракеш Қуанышбек. Бүгін біз Brawl Stars'тан взлом грифпен базға взлом қалай жазады екенін көрсетемін. Ол үшін сіздерге осылай жазу керек. Скачать. Так, ну Browse осылай жазасыздар. Міне. Содан кейін сіздерге осыған кіру керек. Содан кейін мына скачатьты басасыздар. Тағы скачать басасыздар. Скачать файлды басасыздар да. Біреу шулап жатса, кешіріңіздер, далада балдар ойнап жүреді. Мен қазір мынаны стоп қыламын, жазылса, сіздерге көрсетемін. Міне, достар, сіздерге осылай келу керек. Открыть басасыздар. Осылай жазылып жатады сіздерге. Менің телефоным Oppo ғой, осындай, міне. Установка болып жатыр. Сосын сіздерге қалай барлық адамды алу керек екенін көрсетемін. Бұдан кейбіреулерің сіздер қиналып алатын шығарсыздар. Қазір алуды үйретемін сіздерге. А то ала алмай қалып жүруіңіз мүмкін сіздер. Мен де басында солай істей бердім. Открыть басасыздар. Ағам істеп берді маған сосын. Мына читта көресіздер. Кіру керек ең бірінші. Қазір сіздерге үйретемін. Сіздер қазір мен читті жазғаннан кейін, взлом жазғаннан кейін барлық адам тұрып тұрады деп ойлайсыздар. Олай емес негізінде. Міне, кіріп жатыр. Мен балконда отырмын, маған ешкім мешать етпесін деп, сол үшін мен балконда отырмын. Загрузка данных болып жатыр. Басасыздар. Бірақ өзің аттарыңызды жазасыздар. Менің атым Қуанышбек. Қуанышбек. Ой, кешіріңіздер, достар, мен абайлан басып кеттім. Енді сіздерде, міне, көп алмаз болады, бірақ адамдарыңыз жоқ. Адамдарыңызда магазин джекпот барын алды. Джекпот деп ғой, Brawl Pass барын айналдырып жүргенше, сіздер магазин кіресіздер. Бір ящикті басасыздар. Попробовать снова басасыздар. Бұл сіздерге өте қатты керек болады. Как көресіздер. Let's go! Көрдіңіздер ме, достар? Енді сіздер гаджеттеріңізді алу үшін екіншісін басасыздар. Let's do this! Міне, гаджет барлығы бар. Осы видео ұнаған болса, лайк басыңыздар, арнаға жазылыңыздар, колокольчикті басыңыздар. Сіздермен болған Қуанышбек. Бәріңізге пока пока.